Шекербекова Камшат Жамалбекқызы, Шымкент қаласы Мырзайым Бөбекжай балабақшасының Құлыншақ мектеп алды даярлық тобының тәрбиешісі боламын. Мен тәрбиешімін. Осынау мамандықтың қызығы мен қиындығын өзі бала ортасында жүрген жан ғана түсіне алады. Балаларды өмір гүлі десе, тәрбиешілерді бағбандар деп атау тегін емес. Сол себепті маған жер бетіндегі ең қымбат қазына балаларға ақыл, мейірім, мәңгілік сияқты асыл қасиеттерді себу жүктелген. Бала деген балқыған қорғасын дейді ұлтымыздың ұлы ұстазы Абай. Қандай қалыпқа құйсаң, сондай болып шығады дегені болар данышпанның. Менің негізгі мақсатым балаларға жақсы көңіл күй сыйлай отырып, саналы тәрбие, сапалы білім беру. Өзімді әр оқу қызметі үстінде балаларға бағыт беруші, жол сілтеуші ретінде қоямын. Бұл балалардың өзіне деген сенімін арттырып, оқу қызметіне деген тұрақты зейін қалыптастыруға, қызығушылығын оятуға жағдай туғызады. Бала жүрегі кішкентай күй сандық. Ол сандықтың кілтін тапсаң ғана ашылады. Тәрбиешінің қолында әр кезде сол кілт жүруі керек. Мен өзгенің балалары болса да, өз балаларынан артық көремін. Менің мамандығым әлемдегі ең қажет мамандықтардың бірі. Сондықтан мен мамандығымды мақтан тұтамын. Еңбегіңнің ел кәдесіне жарағанын өзі үлкен бір бақыт. Адам өмірінде болашағына жол сілтейтін маңызды шешім кәсіп таңдау. Жас мамандар кәсіби бағыт беретін саланы таңдайды. Ал мен таңдаған мамандық тәрбиеші. Мен қазіргі заман педагогі ретінде түйгенім балаларды тәрбиелеуде, білім беруде аянбай еңбек етіп, балалардың болашағынан көп үміт күтуге болатынына көзім жетті. Ендеше мен әрдайым балалармен бірге болып, оларды жетелеуді мақсат етіп қоямын. Білім мен тәрбие беру ісінде әр жұмысымды маңызды етіп өткізуге тырысамын. Ойын балалардың негізгі іс-әрекетінің бір түрі. Ойын арқылы бала өмірден көптеген мәліметтер алады. Өзінің психологиялық ерекшеліктерін қалыптастырады. Яғни ойын арқылы бала білім алады. Ойын адамның өмір танымының алғашқы қадамы. Жас сәбидің өмірі, қоршаған ортаны танып, еңбекке қатынасы, психологиялық ерекшеліктер мен ойын үстінде қалыптасады. Ойын арқылы олардың ой өрісі дамиды. Ойын үстінде балалар әр түрлі рөлде жолдастарымен қарым-қатынас жасауға, ойын үстінде ойлана отырып жауап беруге, қиялдауға, елестетуге қабілеттері қалыптасады. Сөздік ойындары балалардың ойлау, есте сақтау қабілеттерін дамытады. Ойыншықтарды пайдалана білуге үйретеді. Ойын ұйымдастыруда балаларға жетекші бола отырып, ойнай білуге, ойын ережесін сақтауға, әрі оларды ойната отырып, ойлануға бағыттайды. Заттың атын немесе қасиетін есінде сақтап қалуға жол ашады. Ойынға қызықтыра отырып зейінін, қиялын дамытады. Ойын үстінде бала бейне бір өмірдің өзіндегідей қуаныш пен реніш сезімінде болады. Білім мен тәрбие беру ісінде әр жұмысымды маңызды етіп өткізуге тырысамын. Тағы да Абай атамыздың мына бір керемет сөзі ойыма оралып тұрғаны. 3 ақ нәрсе адамның қасиеті: жылы жүрек, нұрлы ақыл, ыстық қайрат. Осы 3 қасиеті бар тәрбиеші қоршаған ортасының жаны, жүрегі болатынына сенемін. Және өз басым, жылы жүрегімді, ыстық қайратымды, нұрлы ақылымды еліме, елім маған табыстап отырған тәрбиеленушілеріме арнаймын.